Ужас. Өліпсің дейді. Ұят болады, ей. Ұят болады қой. Неге бүгін Даниярдың қасына отыра қалғансың, елді шулатып дейді. Сені біреу ішіп алған деп ойлайтын шығар мына түріңмен. Жандәулетпен ара қатынас жақсы. Жансұл панына барлығы жарасады. Всегда сені қолдап отырамын, ұнайсың. Рахмет, жақсы, рахмет. Екеуін ажыратып алып мәзсің ба, көремін әлі. Мына жақта той жасап жатырмын ғой мен. Тойлатып отырмын мына жақта. Екеуін айырыстырып алып мәзсің ба дейді, алдыңа келе. За нас. Ей, адамдар, ей десең. Гүлназым қайда, бұл қайда? Біреудің былығын айтқанша өзінің кезінде балалы шағалы женатый еркектен 505 гүл алып, мәз болып отырғаныңды ұмытпа. Сол женатый еркек туралы күшті бір нәрсе айтайын ба? Сол женатый еркекке өздерің жазып кетесіңдер. Жоқ, адамдар сондай бір тоқас, ой, бір күшті болып отырайыншы десем, іштен сабыр мөлдір. Мен ол адаммен сөйлеспегенмін, мен оны өзім құдайдың алдында ақпын ғой, бастысы. Сәлем, қосылайықтың бағың ашылсын, әбәдем ханшайымсың, рахмет. Керемет жансыз Қарақалпақстан сәлем, рахмет. Еще сол гүлді жалмаңдап сатып, ақшасын алып алдың ғой. Өтірік ақталмашы дейді. Осындай кезде менің тілімді қышытып жібереді да. Ну ладно деймін ғой. Менің тілім қышытса вообще ұрыс болған. Қоя бер, сабыр. Шынымен өліп тұрсың ғой дейді. Қайтеміз, қайтеміз енді. Айта берсін дейді. Я, мен уже үйреніп қалғанмын ондайға. Что менде бәрі? Мен бетім үйреніп қалды уже. Мен өзім ақ екенін білем, болды маған бәрібір. Мен ешкімге дәлелдемеймін да оны. Жылама, тек күліп жүр, жарасады. Очень бұл сенің соңғы жұбың осы жігіт. Рахмет. Тек қана архивінде бар ғой. Соны стористарымызға салсақ болатын шығар. Не салып отырсың? Адамдар көреді да просто. Сен Жандәулетке қимаймын. Жоқ, Жандәулет шын келгенін мен білемін. Айгүл Аян деген, рахмет. Кеме жарасасы, рахмет. Неге олай күлкі қылып отырсың дейді. Енді сіздердің үйтіп қарғап жазып жатқандарыңыз, мен не істейін енді, отырып жылайын ба? Мақұл деп күліп отырмын ғой. Күлсең де жақпайсың, жыласаң да жақпайсың. Біреудің ақшасын салады қайырымдылыққа дейді. Жұмыстарың болмасын. Рахмет. Гүлназым жақсы, оны жамандама дейді. Оны кім жамандап отыр? Панда қасымда. Ананы мына мына мына. Не ол? Ауыр ма? Жақсы қыз болса байдан қайтпайтын еді деген ауыр ғой. Гүлназым тамырын точно мощно түсті дейді. Мөлдір любовница ғой дейді. Рахмет. Еще хуже айтып берейін ба десең. Мақұл, мен сіздердің бүкіл нәрселеріңізді қабылдаймын, айта беріңіздер. Тәрбием өте төмен екен дейді. Жұмыстарыңыз болмасын мен тәрбиемде. Болмады дейді. Болмады болды, болмады бол. Панда мен Нұртас не бара дейді. Я, мен көзім жасатқам. Кто рядом дейді? Панда. Панда сенде бай тимейсің. Сізді жақсы бай алса болды. Соған мен өте қатты қуаныштымын. Бізді қоя беріңізші, біз уайымдамай қойыңыз. Мұнда өте сұлу ешкім көремін Қазақстан. Рахмет. Негатив жазып жатқандар дейді. Жаным, мен ондай білесің ғой, үйреніп қалғанмын, нормально бәрі. Жаза берсін. Нұртас пен панданы да ажыраттырған сен шығарсың. Сен күлкіңді ауыстырмасаң болмайтын одан кейін. Оны да біліп қойдыңыздар ғой, оны да біліп қойдыңыздар. Енді айт. Панда, сенің екеуміз ұрысып қалатын болсақ, сенің сырыңды айтамын. Айта берші. Басқа. Моля, ты офигенно. Не сонша бөлдіңдер ма дейді. Үміткеріңізден күш жарысасыздар. Рахмет. Үміткер күшті, Моля. Бір мезгіл өзіңді қараш сыртынан, сонда жасындылық етігіме безім сай. Панда екеуі арманы айыру еді дейді. Арманымызға жеттік, панда. Біздің басқа арманымыз жоқ еді. Жұрттарды. Ойбай. Моля, сен орныңда болса мен дейтін едім. Панда күлкің неше доллар сатып алды? Үміткерім үйінде, біз бірге қайттық. Ертең асықпай жолығатын болдық. Сонымен мен қазір панда жақтамын. Қазір үміткер жақсы болсақ, иә, жақсы. Бұрын үйленген адамнан 55 роза 55 роза алып отыр едің ғой. 55 демеңіз, 505 деңіз. Панда күлкінше панданың күлкісі 1000 доллар күлкісі. Экран бар жер туа болып көріне береді. Мөлдірдің қандай екенін біз білеміз. Гүлназым Молямен тұрғанын мен білетін шығармын. Кім Гүлназ мен Молямен қандай екенін Моля отыр. Шаным ғой менің, шаным. Қой бір ешкімге ештеңе дәлелдемеймін, отыра беремін. Мен тұрсам. Гүлназым сонша не істеп қойды, шет жағын айтсаңыз. Мына қатындардың жұмысы жоқ па, неғып ұйықтамайды дейді. Иә, кіші жүзден көріп тұр ғой дейді. Мен оқып жатырмын тоже. Бетіне емес, қосақтың сосын айтыңыз дейді. Ойбай, айттық қой бетіне. Нервке тиіп жамандап дейді. Үміткер ұнап жатыр ма? Иә, бәрі жақсы. Ажырасқан қабылдамаймын деп едім, талабымда тұрсам, әрине тұрамын. Біреудің қызын қарап отыр, шаршамайды екенсің, жексің, бұл мира ойланып сөйлесіңдер. Қайта мен күнәларымды алып жатыр, айта берсін. Жақсы болса, осы уақытқа дейін байға тереді ғой, тесік қой бұлар дейді. Бітеу боламыз ба, тесік боламыз ба, ше? Өздері сияқты көреді, бәрі бір. Құрсын, жасымыз бір 30-ға келген жоқ қой.